өткен айда. Мамырдың мамыржай кешінде Арғынбеков көшесінде ірі жол көлік оқиғасы орын алды. Нұрсат шағын ауданы тұрғындарының зәресін қашырған оқиға салдарынан жас бала көз жұмды. Жаяу жүргінші жолағын елемеген жүргізуші балақайды қағып кетіп мерт қылған еді. Су шаштық сәл өзіне келгенде болды. Скорый келді, бірақ скорыйдың өзі жарты сағатта келді. Жарты сағаттан көп келді қойықшы мақұл. Мынау байқұс қызды сол пешеходтан қаратыңыз, ана жақтан қараңыз. Пешеходтан біне осы жерге дейін, да, мына қыздың қан болып жатқан жеріне дейін. 10 метр, 10 метр. Дата болсын, сондай скорыймен келген да ол. Қыз байқұс 9 жастағы қыз мына жерге келіп түскен. Ол қыз 2,5 сағат мына жерде жатты. Бұл жолы үлкен жылдамдықта келген Toyota Land Cruiser 100 маркалы автокөлік жүргізушісі жаяу жүргінші жолағынан өтіп бара жатқан ана мен оның екі баласын қағады. Көлік астында қалған жансая 12 жаста. Алған жарақат салдарынан оқиға орнында көз жұмса, оның 6 жасар інісі аурухана төсегінде тіл тартпай кетті. Қаза болған жасөспірімдердің анасы қалалық ауруханада жансақтау бөлімінде ауыр халде жатыр. Тыныс алу жаңағы аппаратты дыханияда. Жедел түрде жаңағы үсінулерге қарсы препараттар и интенсивті жедел түрде басталды. Бүгінгі жағдайда қазіргі кезе жағдайы компьютерлі томография түсіріліп, науқасқа жедел түрде ота жасалды. Қазіргі жағдайда гемодинамика стабилді, ауырлық дәрежесі сақталуда. Ауырлық дәрежесі сақталуда науқастың. Комада. Жәбірленуші елдің жасы 42-де, қара көлікті басқарған азаматтың жасы да осы шамалас. Оған қатысты қылмыстық іс қозғалып, тергеу сол күні-ақ басталған. Қаратау аудандық соты санкция беріп, жүргізушіні ертесінде уақытша қамауға алды. Осы оқиға қоғамдық пікір туғызуына байланысты күдікті Мейірбеков Нұрлан Еркінбековичке қатысты 345 Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 345-ші бабының 4-ші бөлігімен материал қозғалып, ол іс бойынша 2 ай мерзімге күзетпен ұстау түріндегі бұлтартпау шарасына санкция берілді. Жұрттың жағасын ұстатқан оқиғадан кейін жолаққа арнайы сызық сызылды. Бірақ бұл нұрсаттықтардың көңілінен шықпады. Төмендемеді. Сол күйі әлі, сол тура бұрынғыдағыдай болды. Наоборот, тарс тұрс, тарс тұрс, вообще бесполезно. Ондай камера қойған дұрыс ана жерге ше, сол бойынша істемесе, атаған 20 деген знак қойған, одан ешқандай нәтиже жоқ. Жоқ, шығып жатыр, өздеріңіз көріп жатырсыз. Кешке шығамыз, мына балдардан қорқамыз. Есім мына аяқтан өтпей, мына аяқтан да өтеді де бамның ішімен. Кәдімгідей енді тарс тұрс, тарс тұрс өтеді. Пайда жоқ. 3-4 күн тұрады милиция, одан кейін қайтадан кетеді. Бір аптаның ішінде 4 адам қайтыс болды мына жерде. Мына жерде бір баланы қақты, бір аптаның ішінде ана жерде 3 адам қайтыс болды сразу. Уже көшеге шығуға қорқамыз өзіміз мыналармен. Мамырдың 7-сінен 8-іне қараған түні дәл осы жаяу жүргінші жолағында ірі жол көлік оқиғасы орын алды. Осыдан кейін жиналған жұрт жергілікті биліктен Арғынбеков көшесінің бойына дәл осы аумаққа жылдамдықты өлшейтін құрал немесе жылдамдықты бәсеңдететін арнайы белгіні қоюды орнатуды сұранды. Бірақ дәл бүгінгі күні жаяу жүргінші жолақтың барын еске салатын дауыс шығаратын сызық қана орнатылған. Бірақ бұдан ешқандай нәтиже жоқ дейді жергілікті тұрғындар. Айтылған уәде толықтай орындалса екен дейді жұрт. Ернар Балабеков, Бақтияр Ташболатов, Ербол Махашев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.